Ömürge oy ansap tuğubay asık öskemam dünyegen avadam konak şirkmey tünne kuzuş Адырында әні жайлауында жыр шалқыған ұлт мақтаныштарының атамекені арқаның ақтоғайы кіл мықтыларды тудырған киелі аймақ. Ақиық асқарыңыз десең ақсораң алдыңнан шығар, тарихын тарқатсаң сыр сандығы сөйлеп қоя берер. Қазақтың алғашқыға татитын анық тауыштарының бәрі Алаштың кіші отанында жарық күндөй жарқырап алдыңнан шығады. Осындай қасиетпен құт қонған киелі өңірде өмірге келіп, өркенді елдің өнеріне өлшеусіз үлес қосқан жан бұл әйгілі өнерпаз Қожамбаев Қуат Сейітжанұлы еді. Ғұмыр дариясы танығысы келген жанды терең тағлыммен тоқырауынның толқынындай тұнығына тарта береді. Тірлігінде қанша жыл өнерге адал қызмет еткен жанның дархандығы, мәйін мінезі, талантты тұлғаны ел жұртының еркесіне айналдырды. Bir aulada turarız, iki atalım pararız. O karagız, karagız, bitti gibi karagız. Biz ikimiz görüşürüz. Ceylanlanıp kelse bas, birgi bolsun gençimiz. Bizim uyga gençimiz. Vay karagız, karagız, bitti gibi karagız. Қуат Сейітжанұлы шынымен де өнердің серкесі, халқының еркесі еді. Пәни ғұмырында қоңыр домбырасы қолынан, сырлы сырнай иығынан түспей, аймақ өнерінің ардагүреңіне айналды. Көкең салған аққайың, 25, әудемжер, көз көргендер, аға жеңге, қарағыз, бұдан да өзге қаншама әндер, әнші дауысының бояуын алты қырдың астынан танытатын. Оқсаған көңілдері жасаруға, бірмін жоқ мінезімде ажарымда. Іздедім бір көрсем де достарымды, боп қуала, гүл қуала, бірге ойнап, бірге жүрген балалықтың
базарында көз көргендер доспыз деп бір-біріне сөз бергендер дүние өзгерсе де баяғы пәк ниеттен өзгермеңдер көз көргендер. Сахналық қойылымдарда әр шығарған бейнесі мөлдіреп кеп мөлт етіп түскен таңғы шықтай таза еді. Ақтоғай өнерін алыс жақын шетелдерде әйгілі тоқырауын толқынымен бірге асқақтатты. Я, Қуат Сейітжанұлы, ол өнер деп туған сол өнердің өз өкілі болатын. Қуат ағасына ұқсап, қаншама шәкірт ой түзеді, бой түзеді, өнердегі қаз қадам басты. Алаштың ардақтысы, ұлт қайраткері Әлімхан Ермековпен шыққан тегі бір текті жанның жүріп өткен жолы сынаптай сырғаған құсни дәурені, сахнадағы сән салтанаты жұртының мәңгі жүрегінде қалды. Ұлтына адал қызмет істеп, жан-жары Жұмабикесімен бақытты ғұмыр кешті. Ұлағатты ұл қыз тәрбиеледі. Тамаша болмыс, тағылымды ғұмырымен халқының құрметіне бөленген тұлғаның пәниден бақиға көшкеніне 10 жылдың жүзі болғанымен асыл бейнесі мәңгі жүректе. Қуаттың қоңыр дауысын сағынған қауымға бәрі де кешегідей. Қалмай сенің соңынан еріп келем, жақсылықтың жолында жаным ағып, мен өзіңе әрдайым еліктегем. Sensiz asam bu, sensiz qıya basam bu, sıylasam can jengim, sağ bolup özür qaşarday. Сағаттың тілі құсап сартылдаумен шыр айналып өттің ау шіркін дәурен. Ғұрып қалдау үзіліп ырғағынан құлыптады көңілдің кілтін дәурен. Туған жерің жыр елі өнер елі, әлдилеп ән бесікте бөлеп еді. Әлімханбай әйгілі атаңыздың әрісі өркеніне өнегеді. Тектілігін сол жердің таныттырған, жаралғандай жан едің жарық нұрдан. Көз көргендер өзгермеңдер дедің дағы, сақынаңа қош айттың сауық құрған. Өмірге келмеген соң екінші рет, көңіл төрге кербезін бекінші кеп. Қара қызда шырқалмай сіз кеткелі, 25-те тұр үнсіз жетімсіреп. Өзіңнен соң бұл әнді кім айтады, дейтін күндер көңілді мұңайтады. Кеудеңнен қимай ұшқан қоңыр әуен, сағым күннен сағынышты сыр айтады.
Шығыстан шыққан күндей шұғылаңыз. Дарханым-ай, жаны жас, ғұмыраңыз. Өзіңдегі биіктік пен тереңдіктің шығады алмай жүрміз-ау шыңына біз. Елеңдетіп, көкше көлде күзгі дүбір, ізгілікті қадірле, ізгіні біл. Ұғынғанға өмірің ән шежіре, түсінгенге бір мектеп сіздің құл.